Бүгін де жұмысқа әдеттегідей ертерек келіп, оқу бөлмесін сабаққа дайындап, балаларды көтеріңкі көңіл-күймен қарсы алдым. Алдын ала құрылған жоспарым бойынша балаларды достыққа тәрбиелеу мақсатында қимылды ойындар өткіздім. Бірінші ұйымдастырылған оқу қызметінде басталды. Көркем әдебиет оқу іс-әрекетінің тақырыбына сай көрнекіліктерімді тақтаға іліп, балалардың алдарына үйлестірмелі материалдарды қойдым. Балаларды жұптап отырғызып, сабақты мұқият тыңдап, тапсырмаларды тиянақты орындадық. Қолыңда біреуін алады, сәсімі қораптан. Таңдама біреуін ал. Не түсті саған? Ой, екеуің сіреді жатыр. Көтерге. Ой, онан атырма ойын. Қолын салықтан ал, таңдама. Айтамын. Бір, жабай жанға. Аяуын. Не? Бірінші үзіліс. Балалар бой сергітіп, үстел үсті ойындарын ойнады. Былтырғы оқу жылынан бері қолданып келе жатқан технологиям марбл тастармен жұмыс жасады. Келесі ұйымдастырылған оқу іс-әрекетіміз сауат ашу негіздері болатын. Ұйымдастырылған іс-әрекет тақырыбы дауысты, дауыссыз дыбыстар ерекшелігі. Міндеті сөйлеу тілінің дыбыстық ерекшелігін меңгерту. Дауысты, дауыссыз дыбыстарды бір-бірінен ажырата білуге дағдыландыру. Сабақ соңында берілген кері байланыстан түйгенім бүгінгі оқу іс-әрекетімде жақсы нәтижеге жеттім. Балалардың дербес іс-әрекеті. Балалардың қызығушылықтары мен білім беру қажеттіліктерін ескере отырып, балалар әрекеті. Әжемнің ауылына саяхат жасап, жаңа ертегімен танысып, оның кейіпкерлерін талдадық. Ұлттық киімнің өзі ұлт мәдениетінің жарқын көрінісі. Сондықтан ұл қыздарымыз ұлттық киімді тек мерекеде емес, ұдайы киіп жүрсе де жарасымды болатыны сөзсіз. Содан кейін алда келе жатқан 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесіне орай өткізетін іс-шарамызға дайындық жұмысын пысықтап, өлең тақпақтарымызды қайталадық. Мектептегі қоғамдық мәдени іс-шараларға да белсене араласып тұрамыз. Осы аптадағы тапсырма 1 наурыз алғыс айту күніне видео түсіріп, әлеуметтік желіге жариялау болған. Өз кезегімізде біз де бұл шарадан қалыс қалмадық. Бүгінгі күн тәртібіндегі уақытта соңына таяды. Бүгінгі күнге шолу жасап, балаларды тараттым. Ертеңгі күннің жұмыс жоспарын жазып, өзім де үйге қайттым. Жолай тәуелсіз Қазақстанымыздың өркендеуіне аз да болса өз үлесімді тигізгеніме, кішкентай бүлдіршіндерге лайықты білім мен тәрбие беруге атсалысқаным үшін өзімді еркін де жеңіл сезіндім.